Ревю бағдарламасын әрі қарай жалғастырамыз. Әлеуметтік желіге тәуелдімін. Әли Оқапов дәл осындай мәлімдеме жасады. Айтуынша, әрбір 20 минут сайын ғаламторға кірмесе тұралмай декен. Ал өзге өнерпаздар бір сағатын Instagram, Telegram сынды қосымшаларсыз өткізуге дайын ба? Күні кеше тілдесудің жаңа құралы Телеграм уақытша істен шығып, халық бір дүрліккен болатын. Аталмыш желі құрастырушысы Павел Дуров болса, бұдан былай келеңсіздік тумайтынын айтып уәде бергенді. Орын алған жағдай жұлдыздар өмірінде айналып өте алмапты. Біздің бір жобамыздың чаты сол Телеграмда, және сол Телеграмда видео, бейнебаянды, немесе фото материалдарды жібергенде қиыншылық туғызады. Өйткені бізге күрт бір жарнама жасау керек. Бір ақпарат жіберу керек. Әрине ол тигізет өзінің ықпалын. Қиын жағдайға тап болып өкпесін білдірген Ануар Нұрпейісов ханша Әли Оқаповтың айтар өз кеңесі бар. Чаттардың барлығы да құрып кетсе, телефон арқылы звондасып дегендей, оның бәрі жай ғана ыңғайландыру үшін. Жалпы мен шынды айтсам тәуелдімін. Өйткені мен сол әрбір 20-30 минут сайын тексеріп отырамын, не болып қалған, немесе біреу маған жазды ма, жұмыссыз ба, мен ба, немесе жай ғана қызық үшін. Бірақ өшіп қалса да жарайды. Басқа да айналысатын шаруам бар. Әлидің әріптесі Серік Гамзазаде де ғаламторсыз бір сағат өміріне аса әсер ете қоймайтынын алға тартады. Әнші жігіт күніне небәрі 5 сағатын ғаламторға арнайды екен. Күні бойы Инстаграмда отыратын адамдардың қатарынан емеспін. Күніне, енді өтірік айтпай қояйын, 5 сағат Инстаграмға кететін шығар менде. Алайда Инстаграмсыз қиналмаймын деген өнерпаз хат алмасу желілерінсіз өз күнін мүлде елестете алар емес. Мен шетелде достарым бар, солар маған маңызды ақпараттар беріп тұрады. Мен үшін сол ақпарат маған дер кезінде келмейтін болса, мен сол ақпаратты мысалы жоғалтып аламын. WhatsApp желісі мен үшін маңызды. Инстаграмнан гөрі. Олай болса, әншінің бұдан былай достарымен байланысы үзілмесін деп тілейміз.